достар біздегі келесі тақырып 29-шы, ол бізде бірлескен жұмыс деген тақырыпқа арналған екен иә бұл негізгі қиын әрі негізгі тақырыптардың бірі болып саналады олай болса бастап көрейік иә қасқыр қойды алты сағатта жейді дейді қараңыздар жұмысқа арналған есеп болса мен кесте құрамын бүйтіп үш сызық түзу үш сызық көлденеңінен мында а деймін н деймін және т а н Мұнда қасқыр деймін сосын кім бар Жол барыс бар и арстан бар и мынау бірге бірге деп қояйық мына т дегеніміз осы т колоннасына иә т бағанына ну бағанға иә осы бағанға біз не жазамыз осы бағанға жеке өзі бітіретін уақыт жеке өзі бітіретін уақыты жұмысты бітіретін уақыт. тін уақыт жеке өзі бітіретін уақыт ал мына а бағанына біз фактически о, жасайтын уақыты фактически ә, жасайтын уақыты жасайтын уақыты то есть мысалы мында т бағанында мен жеке өзім 10 сағатта бітіре алуым мүмкін а фактически үш сағатта бітіріп тастадық неге үш сағатта бітіріп тастадық өйткені маған адамдар келіп көмектесті деген мағынаны білдіреді а н деп жатқанымыз ол бізде а ны т ға бөлу керек физиктар білетін шығар иә немесе жалпы бәріміз оқыдық қой жалпы жетінші сыныптағы физиканы так что деп ойлайтын мына форманы білмесеңдер жаттап алыңыздар қараңыздар қасқыр қойды алты сағатта жейді ну то есть значит ол жеке өзі алты сағатта жей алады ә, жолбарыс екі есе тез дейді демек үш деймін арыстан үш есе тез демек ол алтыны үшке бөліп тастаймын сағатта бітіріп тастайды алтын то есть арыстан өзі екі сағатта бітіріп тастайды ал үшеуі бірігетін болса қанша сағатта жейді мында бір жазып қояйын бір, бірге деген жергеш. бір деген сөз жұмыс бітті немесе жүз пайызға аяқталды дегенді білдіреді аяқталды дегенді білдіреді енді үшеуі бірігетін болса үшеуі бірге бір x сағат жеуі мүмкін мысалы қараңыздар мен анам әкем иә бәріміз бірге бесбамақты жеуді бастадық деп ойлайық иә или плов жеуді бастадық иә общий табақта тұрған мысалы мен пловты жеке өзім бір бес сағат жеуім мүмкін бірақ андай Ә, жиын тойларда пловты бір сағатта жеп тастауымыз мүмкін неге өйткені менің қасымда тағы да пловты бірге жейтін адамдар бар иә сол сияқты ғой мен мысалы жеке өзім алты сағатта жеуім мүмкін бірақ бәріміз бірге икс сағатта жеп бітіреміз просто біз білмейміз да қанша сағат екенін сондықтан икс деп жазып қоямыз ал неге барлығында да икс мында өйткені екі ә, сағатта пловты жейтін болсақ онда мен де екі сағат жеймін столдың басындағы екінші адам да екі сағат жейді бәріміз бірге екі сағатта жеп тастаймыз енді мына бір ортадағы әнді табу үшін мен анықтыға ны ға бөлу керекпін то есть мысалы мына x-ті 6 алтыға бөлу керекпін мында 3 үшке бөлу керекпін мында 2 екке бөлу керекпін кейін бірігіп жұмыс жасау деген бәрін қосатын болсам мына жерде тұрған бірге теңестіреді екен Екен, барлығы бірге жасаып жатыр ғой сондықтан қосып қоямыз қосылған x бөлу тең болады бірге ортақ бөлім алты болады мынаған екіні беремін мынаған 3-ті беремін мынаған алтыны бірақ беремін Сонда x қосу 2x, қосу 3x, тем болады 6. 6x тем болады 6-ға, x тен болады 6 6 x болады 6 x болады 1 ге Сонда олар барлығы біргіп, бір сағатта жеп бітірет деген сөз. Ә, бірінші жұмысшы дейді, қараңыздар бейді. Бұлай, бұлай, и бұлай, А деміз, ән және та Бірінші жұмысшы 10 күнде бітірет, Той, жеке өзі 10 күнде бітіре алады екен. Екінші жұмысшы 15 күнде бітірет алады екен екеуі бірлесіп неше күнде бітіреді ну бітірсе бір деп жазып қоямыз екеуі бірге бір X күнде бітіруі мүмкін ғой фактически иә сонда x бөлу он 15 бөлу он бес мына т ол жеке өзі Қайттан жазып қояйық жеке өзі бітіреді бітіру сонда мен қазір икс бөлу онға қосып тастаймын икс бөлінген тең бірге ортақ бөлім отыз болады үшті беремін екіні беремін отызды беремін сонда 3x қосылған 2x тен болады. Ну 30-ды бірге өтсек 30. 5x тен болады 30-ға, x тен болады 6-ға. Демек олар бірге 6 күнде бітіре алады. Бір адам 20 күнде бітіреді. Демек ол жеке өзі 20 күнде бітіреді. Түсінесіздер ме? Шу, біреу, екеу, шу. А деміз, N деміз және T деміз. Бір адам 20 күнде бітіреді. Ал бір адаммен қосылса 4 ақ жетеді. Ә, бригада неше күнде бітіреді бригада жеке өзі неше күнде бітіреді соны сұрап тұр ал екеуі бірігетін болса дейді неке қосылып істесе олар төрт күнде бітіреді значит екеуі бірге төрт күнде бітіре алады деген сөз и жұмыс бітеді мында бір жазып қоямын сонда төрт бөлу жиырма деймін мында а мында төрт бөлу икс деймін оларды алдыңғы есептегідей қосып қоямын бір біріне қосылған төрт бөлінген тең болады бірге мына төрт пен жиырма қысқарады ғой бірдей сандарға бір бөлу бес қалады сонда бестен бір қосылған 4 бөлі x тен 1-ге. 4 бөлі x тен болады. Бірден азайтамын 5-тен 1-ді. 4 бөлі x тен болады. 5-тен 1-ді азайтам. 4 бөлі 5-ке. 4 бөлі 4, 4 кетеді. Сонда x тен болады 5-ке. x тен болса 5-ке, ол мендегі е жауап мереді екен. Арман мен марат ағашты 6 сатты кесет дейді. Демек, 2-ге бірге 6 сатты кесет. Ал асан мен үсен олардан 2-се жылдам, асқар мен ажол 3-се жылдам. Қараңыздар, арман мен маратты бір адам деп ойлайын иә арман үтір марат олар бірге алты сағатта кеседі ну олардың жеке өздерінің бітіретін уақыты а н т деп қояйық асан мен үсен олар екі есе жылдам то есть үш сағатта бітіреді ал асқар мен ақжол олар үш есе жылдам то есть екі сағатта бітіріп тастайды да алтыны үшке көбітсем ғой ол. и олар барлығы бірге дейді барлығы бірігіп қанша сағатта бітіреді онда икс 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 қойып қояйық мында иә барлығы бірігіп қанша затта бітіретінін сұрап тұр алдыңғы есепке ұқсас екен иә х бөлу алты икс бөлу үш барлығын бір біріне қосатын болсақ бізде бірге тең болу керек x бөлу екі тең бірге екіні беремін үшті беремін и алтыны беремін сонда X қосылған, қосылған екі x қосылған үш x тең болады алтыға алты x тең болады алтыға x тең болады бірге ол мендегі с жауабы екен достар Тазы ит тамақты 5 минутта жейді дейді Тазы ит жеке өзі 5 минутта жейді деген сөз ол а н т дейік мында таза итіміз 5 минутта жейді овчарка 7 минутта жейді бірігіп жесе қанша уақытта бітіреді ну олар фактически қанша уақытта жұмысты бітіреді мында x бөлі 5, x бөлі 7. просто біз мында т бағанына жеке өзі бітіретін уақыт екенін ұмытып кетпесек болды Ата есеп ешқандай да қиын емес бес жеті отыз бес жетіні беремін мынаған бесті беремін а мынаған отыз бесті бірақ беремін иә сонда жеті икс қосылған бес икс тең болады отыз беске он екі икс болады отыз беске икс тең болады отыз бес бөлінген он екіге бұл менде екі бүтін он екіден он бір ал жалпы минутқа айналдыру үшіне, астын, үшін астын алпысқа келтіру керек қой алпысқа келтіру үшін беске өту керек сонда екі бүтін алпыстан елу бес то есть екі минут елу бес секунд дегенді білдіреді ол тек қана бірінші құбыр ашық болса бассейн үш сағатта дейді демек бірінші құбыр жеке өзі үш сағатта толтыра деген сөз өйткені тек қана біріншісі ашық болса деген сөз ол біріншісі ғана жұмыс жасайды демек жеке өзі үш сағатта екінші құбыр болса онда жеке өзі бес сағатта екеуі де ашық болса затта туады мынау бізде x бөлі үш мынау бізде x бөлі бес сонда X 3 үшке қосамын X 5 бесті тең болады бірге үш бес он бес иә ортақ бөлім мынаған үшті беремін мынаған он бесті бірақ береміз сонда беске үшті қоссақ сегіз x тең болады 15-ке. x тең болады 15 бес 8 сегізге немесе бір бүтін сегізден жеті мендегі с жауабында орналасқан екен бәйтерек пен ханшатырдан дейді бір біріне қарама қарсы бағытта екі дос шықты біреуі осы аралықта жиырма минутта екіншісі отыз минутта жүріп өтті олар неше минуттан кейін кездеседі дейді жалпы допустим бәйтерек болсын иә а мына жерде ханшатыр болсын олар адамдар екі адам иә екі дос бір біріне қарама қарсы шыққан онда бір біріне қарама қарсы жүрсе кездесу уақыты ол жолды бөлеміз жылдамдықтарының қосындысына осындай формада Ә, осы аралықты біреуі жиырма минутта жүреді дейді то есть т бірім ол жиырма минутқа тең дейді жиырма ә, минут деген не ол дәл осы жолды өзінің жылдамдығымен жүреді то есть с бөлу в бірге тең значит осы жерден с в бірді тауып алсақ болады ғой в бір дегенім с бөлінген жиырмаға тең дәл осылай мен в екіні де тапсам болады в екі менде с бөлінген оныкі отыз ғой жылдамдығы ну то есть уақыты отыз с бөлу отыз десем болады сонда қазір т кездесудегі в бір мен в екінің орнына мына мәндерін қоямын декем. Қараңыздар, Т кезесу тең жол бөлінген В1-нің орнына мен S бөлу 20-ны қоямын. В2-нің орнына S бөлу 30-ды қоямын. Ортақ бөлім 60, е? 3, мынаған 2-ні берем. Сонда S-ті бөлем. 3S-ке 2 S тостақ 5S бөлінген 60. S пен S кетеді. 60 пен 5 кетіп 12 қалады, 12-сінен шық кетеді. Демек 12 минуттан соң кейін олар кездеседі деген сөз. S бөлінген V1 плюс в екі бұл тек т кездесу егер екі дене бір біріне қарама қарсы бағытталса ал егер екі дене бағыттас болса T кездесуіміз то андай мысалы қоян қашты қасқыр қуалады дейді иә ну, қасқыр қулайтын болса қоянның бағытында қулайды олар бағыттас болады онда жылдамдықтары азайтылады ну көбінен аны азын азайтып тастаймыз келесін кеттік сыйымдылығы 200 жүз метр куб дейді хауызды бірінші құбыр 6 сағатта екінші құбыр 3 сағатта тумен толтырады екеуі бірге қанша сағатта дейді ну қараңыздар мында а нтны жазып қой өйткені жұмысқа арналған есеп біріншісі жеке өзі алты сағатта отырады екіншісі жеке өзі үш сағатта отырады просто мында көлемі как то не важно бізге и жұмыс бітеді қанша сағаттан кейін жұмыс бітеді x/ бөлу алты 3 бөлу үш екеуін бір біріне қосып тастаймыз өйткені бірігіп жұмыс жасап жатыр ортақ бөлім алты мынаған екі мынаған алтыны береміз сонда үш x тең алтыға икс тең екіге екі ол мендегі в жауабым деген сөз ернар мен жомарт дейді ауланың қарын екі сағат тазалап бітеді демек екеуі бірге екі сағатта тазалап бітеді деген сөз иә қараңыздар мынау ернар но а мынау жомарт мынау а ен т мысалы ернар мен жомарт екеуі бірге екі сағатта бітіреді ернар жалғыз өзі үш сағатта бітіреді жомарт жалғыз өзі қанша сағатта бітіреді деген сөз екі бөлу үш 2 бөлі x. Енді бір біне қосып тасаймыз е, алдың өзептеге. 2 бөлі үш қосылған 2 бөлі x. Тен болады бірге. Ортақ бөлім 3x болады. Мұнаған x ті берем, мұнаған 3 ті берем, амынаған 3x-ті толығымен береміз. Сонда 2x қосылған 6, тен болады 3x-ға. x тен 6 екен. Демек ол жеке өз 6 сатап түреді. Бір бөшке суды өзі ішсе 14 күнде дейді. Қараныздар, бізде бір бөшке су бар екен. И соны ішіп жарысатыр сатыр екен. Бірінші адамы жеке өзі үшісе ол 14 күнішет. Егер әйелі еке үшісе 10 күн. Еке өбірге 10 күн. Әйелі ғана үшісе қанша күн. Вот алдыңыз сетке ұқсас екене. 10 14, 10 x. 10 14, қосылған 10 бөлінген x, тем болады бірге. Ну бізде мұнда 10 мен 14 қысқарады, қысқарады. ол қосылған 10 бөлі икс тең болады бірге иксті берем, жетіні берем, и мында x ті берем. берем, да -ті берем. сонда 5 икс қосылған 7-оның 70 жетпіс тең болады -қа. 2x қа 2 икс тең болады жетпіске икс тең болады 35-ке. 35 деген 35 мендегі е жауабында орналасқан үш эскаватор бірігіп жұмысты төрт күнде бітіреді значит олардың совместная работасы то есть бірігіп жұмыс төрт күн деген сөз біріншісі екіншісі үшіншісі а деймін н деймін т деймін барлығы бірге төрт күнде дейді біріншісі төрт күн жасайды екіншісі де күн үшіншісі де төрт күн жасайды егер осы жұмысты бірінші экскаватор дейді 24 төрт күнде жасайды дейді жеке өзі 24 күн екіншісі жеке өзі сегіз күн үшіншісі жеке өзі неше күн все алдыңғы есепке ұқсас так төртті бөлемін жиырма сегізге төртті жиырма төртке төртті бөлемін сегізге төртті бөлемін бір біріне қосып тастаймыз бүйтіп жиырма төрт қосылған төрт бөлінген сегіз қосылған төрт бөлінген x, тең болады бірге тең болады бірге вот ортақ бөлім жиырма төрт иә үшті береміз 24, төрт а икс пен бірге береді екенбіз ғой бүйтіп мынаған онда x-ті беремін ал мынаған 24, төрт ті береміз сразу сонда мында 4x, қосылған төрт үшін он екі қосылған тоқсан алты тен болады 24x қа. 8x тен болады 96 ға x тен болады 12 қа. Жеке өзі 12 күнде бітіреді деген сөз. Бір жұмысты 5-ен дейді 3-а күнде. Окей, көрек. Мұнда 5-ен, ол жеке өзі 3-а күнде бітіреді. Есқат 2-а күнде бітіреді. Нұрғали ол жеке өзі 4-а күнде бітіреді. Үші бірігіп, а-2 күнде бітіреді а минус екі жұмысты бітіреді бір қойып қоямыз онда сонда а неше дейді окей мында а минус екіні бөлем үш аға а минус екіні бөлемін екі аға а минус екіні бөлемін төрт аға сонда а минус екіні бөледі екенмін үш аға қосылған а минус екіні бөледі екенмін төрт аға и а минус екіні екі аға бөлемін тең бірге екі үш төрттің ортақ бөлімі бізде қандай сан ортақ бөлім бізде болады он екі иә давайте мынаны а минус екіні шығарып жіберейін бүйтіп шашыңыз сартына и он болу үшін мынаған төртті беремін мынаған үшті беремін алтыны беремін ал мынаған он екі 12 ны бірақ беремін кейін қараңыздар төртке қосамыз үшті жеті қосамыз алтыны он үш бөлінген он екі а бөлінген он екіні жазбаймы мен екі жаққа да беріп тастадым ғой иә ортақ бөлім соынтан жазба аык тең болады он екі аға он үшпен жақшаны ашамыз бүйтіп он а алынған 26, алты тең он екі аға а тең болады 26 алтыға демек а, а дегенім жиырма екен бір пілді жуындырса жуындыруға әкесі қырық мен жұмсайды баласы екі сағат жұмсайды дәл осындай пілді үшеуі бірігіп қанша сағатта жұмсайды әкесі мен баласы дейді қараңыздар а нтны жазып қоямыз мынау әкесі мынау баласы болсын баласы жеке өзі екі сағат жұмсайды әкесі қырық минут дейді мынау минут айтқан а мында сағат айтылған минутты сағатқа айналдыру үшін алпысқа бөлу керек былай сонда қырық бөлу алпыс сағатта орындай алады деп айтамыз и екеуі бірігіп икс сағатта бітіреді деп ойлаймыз сонда иксті бөлемін төрт бөлінген алтыға иксті бөлемін екіге ну то есть мында нөлдері қысқарып кетеді ғой сол кезде төрт бөлу алты қады Сонда x-ті бөледі екемін 4 бөлінген 6-ға. Қосамын x-ті бөледі екемін 2-ге, тен болады бірге. 4 пен 6 2 ге сықарады бау, мұнда 2, мұнда 3 қалады. -құ 3-ті жоғары көте жүзек болады. Сонда 3x бөлі 2, қосыған x бөлі 2, тен ге 3x-қа x тосақ 4x болады. 4x бөлі 2, тен бірге. Сонда 2x тен бірге, сонда x 1 2-ге. Мұнда жарты сатқы ол бір бөлінген екі сағатта бітіреді екен олар ал бір бөлінген екі сағат ну че то мұнда бір сағат деген енді қараңыздар а бір пілді жарты сағатта екен а мында үш піл сұраған екен үш піл болса бір бөлу екіні үшке көбейтіп қоямыз сонда бір жарым ғой ол сонда үшеуі бірге бір жарым сағат екен а, біз айтқан екен алман... арман мен марат ағашты алты сағатта кеседі дейді так қараңыздар арман және марат арман және марат олар алты сатта кеседі а әнті. асан мен үсен Екесе есе жылдам то есть үш сатта кесіп тастайды бірігіп қанша сатта бітіреді дейді x бөлі алты x бөлі үш сонда қараңыздар X 6 алтыға қосамын X 3 үшті тең болады бірге екіні алтыны беремін сонда үш икс ға алтыға икс олар бірге екі сатта бітіреді екен е жауабы қуаттаусалын ұялы телефонда сөндірулі күйде қуаттасаң 40 минутта ал қосулы күйде қуаттасаң 1 сағат 40 минутта 100 пайыз болады дейді сөндірулі күйде қуатқа қосылған ұялы телефонды жарты сағат болғанда қоссақ дейді окей сонда мен қараңыздар 100 минутқа апарады то есть 100 пайызға апарады ол менде 40 минутта ал мен жарты сағат бойы қостым 30 отыз минут сол қанша пайызға апарып алады екен сонымен де қанша пайызға паратынымды табу үшін отызды көбейтемін жүзге бөлем бөлемін қырыққа ғой нөл мен нөл кетеді жүзбен төрт ну жиырма бес қалады мұнда жетпіс пайыз ну то есть сөндірулі күйде жарты сағат қуаттасам мен жетпіс бес пайызға көтеріп аламын менде аржанда 25 жиырма бес пайыз қалады ғой жиырма бес пайызға қанша уақыт кетеді егер жүз пайызға толтыру үшін иә бізде бір сағат қырық минут ну жалпы ол жүз минут дегенді білдіреді ғой жүз минут кететін болса ну жиырма бес шығады өйткені жүз пайызға жүз минут кетсе жиырма бес пайызға минут кейін жиырма бес минутта толатын болады толық қуат үшін тағы жиырма минут керек бір жұмысты ерлан он күнде дейді так екі үш ант мысалы ерлан жеке өзі он күнде інісі жиырма күнде інісі жеке өзі бастап 12 екі күннен кейін қыдырып кетті ну то есть інісі он күн жұмыс жасады ал қалған жұмысты ерлан қанша уақытта бітіреді ну no, окей okay. x уақытта бітірсін енді сонда бір болады x бөлінген он 12 екі бөлінген жиырма қараңыздар он екі бөлінген жиырмаға қосады екенмін x бөлінген онды тең болу керек бірге екіге бөлейік екеуін алты он қалады мынаған 10 берем, сонда 6 қосылған x тен 10-ға. x тен -10 4-ке сонда ерекен өзі тағы 4 күн жұмыс жасау керек болады. Екені әнісі 12 күн фактически жұмыс жасап қойды. Достар, осы мен аяқталған екен. Есептеріміз бірігі жұмыс жасауға олай болса келесі сабаққа кеттік.